Егер сізді бетіңізді безеулер, денеңізде қышымалар, бөртпелер, дақтар мазаласа, онда оның шешімі бар. Ол және Coral Coral Club Club өнімінің Plus. Детокс Плюс программасы. Мен осы программадан өтіп жүрмін. Менде бетімде безеулер көп шығатын, қыздардың енді проблемасы ғой. Және де мойнымда қышыма болып шығатын. Осы өнімді ішкелі мен ағзамды табиғи жолмен тазартып жүрмін. Результаты өте керемет. Енді қазір мүлде угри шықпай қалды. Мен қазір сіздерге фильтрсіз түсіп тұрмын. Мынаның барлығы орны қазір шығып жатқан жоқ. Бұл жерде коралл 6 түрлі өнім бар. Ешқандай ағзаға зиян келтірмейді. Табиғи өнім, коралл майын суы бар, және де H500 бар бұл жерде. Мына жерде пентакан өнімі бар, және де мынау люцерна өнімі бар. Және ассимилятор. Бұның да өзінің атқаратын рөлдері керемет. Мынау коралл лецитин. Осы 6 өнім ішіне кіреді. Ағзаларыңызды табиғи жолмен тазартып, өз денсаулықтарыңызға қараңыздар. Өздеріңізге көңіл бөліңіздер, өздеріңізге, іштеріңізге де ремонт жасаңыздар, үйдің ішін ремонттағандай етіп өзіңізді де күтіңіз. Сіз өзіңізге ғана керексіз. Маған жекеме жазып сұрасаңыздар болады, толық ақпарат айтатын боламын.